мына Алматы облысы әкімінің бірінші орынбасары Қанат Есболатовты қызметтен кетуін талап етем. Достар, қолдай кетіңіздер. Жалпы ерекше жандарды мүгедек деп айтудың өзі осынша халықтың алдында есеп бере отырып, өзінің жағына, өзінің тіліне есеп бере алмайтын адам, сауатсыз, тәлім тәрбие көрмеген, ойлау деңгейі өте қараңғы адам осылай мүгедек деп айтып отыр. Ол біріншіден олай айтуға оның ешқандай хақысы жоқ. Бұл ешқандай этиканы сақтай алмайтын адамның белгісі. Екіншіден, ол орысшасын айтқанда их бог наказали ғой дейді да. Орысшаның өзін қатырып тұрған жоқ, қалай наказали, то есть көп па деген сияқты. Ол мәселе енді ода емес, тіпті жалпы айтып отқан орысшаның өзін меңгермеген, білмеймін, өзінің ойын жеткізе алмайтын, екі сөздің басын құрастыра алмайтын адам ол қалай билікте отыр, қалай ол осындай үлкен қызметті басқарып отыр деген сауал ғой енді. Оның үстіне сол жерде отырған халыққа сіздердің бастарыңызға кемесін, аяқ қолдарыңыз бүтін ғой, сіздердің денсаулықтарыңыз жақсы ғой деп, то есть денсаулықтары нашар адамдар мен денсаулықтары жақсы адамдардың екеуінің арасында дискриминация, де-факто дискриминацияны ақтап отырған осындай мемлекеттік қызметкер міндетті түрде жазалану керек деп есептеймін. Енді көбісі айтуы мүмкін, неге бұлай қадалып қалдыңыз деп, өткен себебі менің өзімнің отбасымда да, құрметті достар, осындай ерекше жан бар. Сол себепті бұл менің өзімнің жеке басыма да қатты тиген жайы бар. Мұндай адамдарды қызметтен босатуын талап етемін. Достар, белгілей кетіңіздер, Тоқаев мырзаны, Ақорданы, Алматы облысы әкім аппаратын, Алматы облысының әкімін белгілей кетіңіздер. Мұндай адамдар қызметтен кетуі керек, орнына басқа адам табылар.